Türkiye'deki joykın jer silkinisinden zardap çekkendер qatarında Kazakstandıktardın bar joğı belgisiz. Elimizdің sırtkı ister ministerliği әзірге нақты ақпарат келіп түспегенін хабарлады. Бауырлас елде орын алған апатқа байланысты ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев үкіметке бауырлас елдегі апаттың салдарын еңсеруге тапсырма берді. Ал Түркияда болған зілзаладан қаза тапқандар саны сағат сайын өсіп жатыр. Соңғы мәлімет бойынша апат 900-ден аса адамның өмірін қиса, тағы 5500-ге жуық азамат жараланған. Әлем назары әпсәтте Түркияға ауды. Таңғы сағат 4-тен кеткенде қуаты 7.5 балл зілзала бауырлас елдегі бірнеше қаланың быт-шытын шығарды. Апаттың қатты болған соншалық көршілес 10 облыстағы түрлі нысандар мен тұрғын үйлер жермен жексен болған. Әсіресе Хатай, Газиантеп, Адана, Килис, Диярбакыр сынды бірнеше қалалар қатты зардап шеккен. Жарылыстан қаза болғандар мен жараланғандар саны сағат сайын өсіп жатыр. Өйткені үйіндінің астында қалғандарды іздеу мен құтқару жұмыстары әлі жалғасуда. Ал аман қалған елді мекен халқы күннің суығына қарамастан үйлерін тастап кетіп жатқан көрінеді. Себебі жер сілкінісі тағы бірнеше рет сезілген. Таңнан бері елдің 10 провинциясында құтқару жұмыстары жалғасуда. Қазірге дейін адамдар үгінді астынан шығарылып жатыр. Дәл бүгін аймақта қар аралас жаңбыр себелеп тұр. Бұл да құтқарушылардың жұмысын біраз қиындатуда. Жақындарын таба алмай іздеп жүрген адамдар көп. Қазір жер сілкінген үш қалада әуежайлардың жұмысы тоқтатылды, мектептерде 2 апталық қосымша демалыс жарияланды. Түркияда соңғы 24 жыл бұрын қуаты күшті 7.6 балдық жер сілкінісі болған еді. Измирдегі апаттан 17 мыңын астам адам қаза тапқан. Әсіресе Түркияның таулы аймағында мұндай табиғи апаттар жиі болады деді Анкара қаласының тұрғыны Лина Хәкім. Бұл Түркияның оңтүстік шығысында болғандықтан енді бізде Анкара қаласына қатты сезілген жоқ, әсер еткен жоқ. Дегенмен де төтенше жағдайлар комитеті жедел құтқару шараларын ұйымдастырып жатыр. Түркияға көшіп келгеніме 1,5 жылдай уақыт болды. Осы уақыт аралығында енді жер сілкінісі көп болды деп айта алмаймын. Бірақ өткен жылдың соңғы қараша айында, қателеспесем, бір рет жер сілкінісі орын алды. Ол да таңға жоқ уақытта болған екен. Бауырлас елдің басына түскен жағдай ел президентін де алаңдатты. Жеделхат жолдаған мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев осындай қиын сәтте Қазақстан Түркияға тиісті көмек көрсетуге дайын екенін айтты. Бүгін мемлекет басшысы үкіметке Түркияның оңтүстік шығысында болған апаттың салдарын еңсеруде шұғыл көмек көрсетуді тапсырды. Сыртқы істер мен төтенше жағдайлар министрлігі түрік билігімен байланыс орнатқан. Жақын арада түрік билігінің өтініші бойынша зардап шеккен өңірлерге Қазақстан құтқарушылар мен дәрігерлер ұшатын болады. Түркия Республикасында болған аса күшті жер сілкінісі салдарынан көптеген адамның қаза тапқаны туралы суыт хабарды зор күйзеліспен қабылдадым. Осындай қиын сәтте жақындарынан айырылған отбасыларға, сондай-ақ бүкіл түрік ағайындарымыздың ауыр қайғыларына ортақтасып, Қазақстан халқының және жеке өзімнің атымнан көңіл айтам. Таңдағы жойқын зілзала Сирия аумағында қамтыған, әсіресе Алеппо тарихи орталығы қатты зардап шеккен. Жерасты дүмпулері Ливан астанасы Бейрут пен Иракта да сезілген. Дүйімелді дүр сілкіндірген жағдайдан соң НАТО Түркияны қолдауға күш жұмылдыруға кірісті. Одан бөлек Еуроодақ құтқарушыларын жібермек. Камшат Мұхамеджан, Ринат Өтеев, Алматы телеарнасы, Астана.